мұқият бір минут назарды бер қарай аударайық. Бүгін осындай дүркіретіп той жасаған 70-ке толған қызымызға бір шапалақ соғайық. Туған күні құтты болсын. Жақында ғана енді ақыл тоқтатқан 40-қа толған жан досқа бір шапалақ соғайық. Енді өзі 40-ында ақыл тоқтайды дейді ғой. Одан кейінгі шапалақ әпкелеріне, ағаларына бір шапалақ соғайық. Апа, ойна, күліп, секіріп, күшті той болды, шүкір. Бұның барлығы сіздердің еңбектеріңіздің кішкентай бір бөлімі деп қабыл алыңыз. Тілекті үлкеннен бастайық. Анамызға бір ауыз тілегінен. Көзек. Құрметті қалайық.